Педагог мамандығына қызығушылық артқан. Елімізде педагог мәртебесі назарға алынғалы, оқу ордаларында грант саны да көбейтіліпті. Осы тұста қарашаңырақ, оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің орны бөлек. 85 жылда 70 мыңнан астам жас маманды тәрбиелеп шығарған білім ордасы биыл мерейтойын тойламақ. 1937 жылы түліктерге есігін алғаш рет айқара ашқан ілгері білім ордасы өңіріміздегі жетекші жоғары оқу орындарының бірі. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университеті 85 жылда 70 мыңнан астам шәкірт тәрбиелеген. Атаулы датаны атап өтуге дайындық жұмыстарының барысымен таныстыру үшін білім ордасының ректоры брифинг өткізді. Гүлжан Сүгірбаева өз сөзінде мерейтойлық шаралардың маңыздылығын атап өтті. Біріншіден біз мынау ректорлар тарапынан қазіргі таңда ректорлар бұрынғы жасап істеп келген содан бұрынғы ректорлар ұрпақтарын осы мерейтойға шақырамыз деп отырмыз. Өйткені сол кісілер осы университеттің негізін қалаған, оның ішінде Баязақ Ермекбаев деген кісі мысалы қазіргі таңда біздің университетті 10 жылдай басқарған Оңғылбай Ашевич, әрине ол кісілерді тарта отырып соларға арналған біз ректор аллеясын бастадық қазіргі таңда. Әрине басты мақсат біздің қазіргі оқып жатқан білім алушыларға мынау университеттің мәртебесін көтеру, көрсету және оларды үйрету, және де мынау сабақтастықты сақтау. Оқу ордасының түлектері бүгінде әлемнің әр түпкірінде еңбек етуде. Түлектер ассоциациясы құрылып, мерейтойға шақыртылған. Айтулы күнге орай университетте ректорлар аллеясы бірнеше басылымдар жарық көрмек. Білікті педагог сапалы білім кепілі демекші. Университет қабырғасында қызмет ететін аға оқытушылардың жеткен жетістіктерін тізімге тізбектеп, жас маман иелеріне қандай жағдай жасалуда екендігі де брифинг барысында айтылды. Әрине, біз мемлекеттік педагогик университеті болғандықтан қазіргі төртінші мәселе ол басқару жүйесі. Қазіргі таңда біз коммерциялық емес акционер қоғамбыз. Бірақ 100% біздің акцияларымыз мемлекетте және де біздің акционеріміз министрлік. Биылдан бастап үкімет тарапынан біз грант иесіне егер болуға біз ұмтылып жатырмыз. Өңірлік 15 университет және 5 педагог мықты жоғары орындардың ішінде 5 педагог университеттерге сондай қомақты қаржылар бөлініп, және сол грантқа ие боламыз деп біз жұмыс атқарып келе жатырмыз. Бүгінде оқу ордасына қарасты 3 ғимарат, 4 жатақхана және 14 шеберлік зертхана бар. Ең алғашқыда 2 жылдық мұғалімдер институты ретінде ашылған бұл қара шаңырақтың шәкірттерінің ішінде бүгінде дәл осы ғимаратта қызмет етіп жүргендер де бар екен. Ағымдағы жылдың жаңалықтарының бірі оқу ақысы 10%-ға қымбаттайды. Соңғы 3 жылда ақылы оқудың бағасы тұрақты болған. Дегенмен бұл өзгеріс білім сапасының артуына септігін тигізбек. Біз 3 жыл бойы оқу ақысын көтерген жоқпыз. Былтыр әсіресе мынау елмен бірге көрген індетті білесіздер, пандемия кезінде біздің ғылыми кеңесте біз шешім қабылдадық оқу ақысын көтермеу туралы. Ал бірақ биыл біз ғылыми кеңесте бұл мәселені қайтадан қарастырдық. Біз көтереміз, өйткені біз ертең күні біздің тағы да бір қойылған мақсатымыз бар, оны министр де айтты, біздің оқытушылардың жалақысын көтеру. Таңда 350 мың, биыл біз көтерем деп жатырмыз, 400 мың, 400 мыңға көтерем деп жатырмыз. Білім ордасының тағы бір жаңалығы шетелдік студенттер үшін жағымды болмақ. 2018 жылы 1500 шетелдік шәкірт келген болса, бүгінде пандемия салдарынан күрт азайған. Сол себепті Ташкент қаласында аталмыш университетті таңдағандар үшін арнайы кеңестік пункт ашылады деген жоспар бар. 3 жыл бойы Өзбекстан Республикасымен жұмыс істеп келе жатырмыз. Биыл бізде жоспарда бар, сол жерде біздің кеңестік пункт ашу. Өйткені Өзбекстанда біздің мамандықтарға сұраныс бар. Біз 2018 жылы 1,5 мың студент қабылдағанбыз. Мына пандемия кезінде былтыр ол істен біз бас тарттық, өйткені олармен жұмыс істеу қиындап кетті. Ал биылдан бастап мынау шекара ашылса, құта қаласа, біз өзбек ағайындарға және мен биыл осы мәселеге көп көңіл бөліп жатырмын, өзіміздің қандастарды оқыту.
Өзбекстаннан, Кыргызстаннан, басқа республикалар. Ол үшін, әрине, біз жұмыс атқарып келе жатырмыз. Және де, қазіргі таңда бізде 168 студентіміз шетелден келіп оқып жатыр. 4500 студенті бар білім ошағында оқу жүйесі жаңартылып, теориялық және практикалық біліктілік арттыру басты назарға алынған. Нәтижесінде жас мамандардың 92% тұрақты жұмыспен қамтылған. Зарина Қалиева, Нұрберг Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.